ішімдікті ішіп оның тұрақты әрі тәуелді тұтынушыларына айналғандардың тоқсан пайызы дәмін көрейікші деп бастағандар екен ал енді ойран болған отбасы араздасқан ағайынның тең жартысы осы құлғынына құл болудан туған ал енді қос дипломы бар абыройлы азаматтың аз уақыттың ішінде көше кезген ғарыпке айналуына себеп болған арақтан арылудың жолы қандай ассалаумағалейкум ардақты ағайын эфирде маңызды мәселе студиямыздың бүгінгі қонақтары алматы қаласы әскер ата мешітінің бас имамы ержан назарбек және алматы қаласы Мұзамил мештінің наиб имамы әрі ұстазы қанат талатұлы ассалаумағалейкум студиямызға қош келдйкумалм ереке әуелгі сұрақты өзіңізден бастаймыз жалпы осы ә, ата бабамыздың аузы тимеген ә, арақ деген нәрсе туралы шариғатта не айтылған оның үкімі қандай барша мақтау мадақ әлемдердің иесі болған алла тағала болғай пайғамбарымыз мұхаммедке салауат сәлемдер болғай иә дінімізде арақ аталудың барлығына бір ғана сөзбен хамыр деп атаған хамыр деген бір арақтың бір түрі ғана емес бүкіл арақ атаудың барлығына қойылған бір ғана сөз хамыр деп аталуының мақсаты да араб тілінде хамыр деген сөздің деп келеді яғни бүкіл ақылды тұмшалайтын нәрсенің бәрі хамыр деп келеді сол адамның ақылын тұмшалайтын адамды мас қылатын нәрсенің барлығы осы хамырдың аясына кіреді сол үшін құранда алла субхана тағала құранда айтады айтадые иман келтіргендер яғни алла тағала айтады ей иман келтірген құлдарым шын мәнінде хамыр яғни yani арақ атаулының барлығы және де мынау құмар ойыны және де пұттар және де пал қыма... ашылатын жебелер бұлар ең лас шайтанның амалдарынан бұдан алыс аулақ болғайсыздар сол кезде аман боласыздар дейді міне осы жерде анық ә... осы арақтың харам екенін көрсетеді яғни yani, бұл жерде біз білетіміз хамыр дегенге бүкіл барлық ненің бәрі кіреді өйткені пайғамбарымыздың хадисінде келген Қамырын, деген пайғаманыз хадисі бар бұл деген сөз әрбір мас қылатын зат ол хамыр деп аталады және әрбір хамыр ол харам деп айтылған hmm. ә, сол себепті біздегі барлық ішкіліктің барлығын тек қана мұсылман емес мұсылман тіпті қазір өзі арақ жүрген адамның өзі де ақылы оны қабылдайды оның харам екенін адамға сол себепті алла тағала адам баласына зиян болған адам баласын бақытсыздыққа апаратын барлық нәрсенің бәрін харам еткен соның ішінде ең үлкені болатыны осы үстінде тұрғаны осы хамыр өйткені пайғамбарымыз хамыр жайында бұл қамыр бүкіл жаманшылықтың анасы деп айтқан м өйткені ә, бұны істеген адам барлық нәрсені істеуге жол беріп қояды өйткені шайтанға бүкіл тізімді жаңағы жүгенді беріп қояды Шайтаның шайтанның амалынан дегеннен кейін осы екі нәрсемен шайтан оларға жүгенді сал болады. ол өзінде ерік болмайды Үм. Шайтаның шайтанның еркінде қалады м бәрекелді егер сандарды сөйлететін болсақ мынандай ә, керемет ақпараттар бар екен францияда 5 миллион германияда 3 миллион британияда 1 миллионға жуық адам маскүнем деп ә, ыыы дертке шалдыққан ал жалпы түрмеде отырғандардың 80-90 пайызы арақтан өзінің өмірін өксіткен адамдар екен ал енді арақ ішудің салдарынан дүние жүзі бойынша жылына 2 миллионға жуық адам көз жұмады екен жалпы ақпараттар бойынша біздің елдегі сандарды сөйлететін болсақ бейресми деректер бойынша маскүнемдік маскенем, дерті бойынша елімізде үш жүз мыңға жуық адам тіркеуде бұл тіркелгендер тіркелмегендер бар деген деректер бар ал енді қанеке келесі сұрақ өзіңізге енді салт санамызда әдет ғұрпымызда осы араққа ата бабамыздың қарым қатынасы қандай болған соған тоқталып <ás trov Solid communication> Әрине, біздің ата бабаларымыздан бізге жеткен деректерден тарихи деректерден біз ешқандай нені естіген жоқпыз арақ алып арақ ішіп абыройға жетіпті болмаса жаңағы үлкен ыдыстағы арақты тауысыпты деген сөздерді біз естіген жоқпыз біз. бізге жеткен нәрсе жалпы біздің аталарымыздың араққа шариғат бойынша тыйым салған нәрсеге қарсы болғандығын оны қолданбағандығын біз анық хабарлардан білеміз ал енді абай атамыз айтады арақ шып, мас болған жұрттың бәрі не пайдалы не залалды біле алмай жүр деп абай атамыз қарсы екендігі ашық көрініп одан бөлек жаңағы ахмет байтұрсыновтың інісі самрат ол кісі жаңағы бес арыс деген кітапта естелікте мынандай оқиға келтіреді біз ахмет байтұрсыновтың жәнде ол кісі болған қиын қыстау заманда оқыған білім алған сол білім алып жатқан уақытында көшкен ахмет байтұрсынов көшкенде көрші қолаңды шақырып ас берген ас берген кезде арақ ешқандай ондай нәрсе қойылмаған mm. ал енді ә, немістің саяхатшысы мынандай сөз айтады ә, қазақ елінде болған сол кісі йоган шиллер деген кісі ол кісі қазақ елінде болдым дейді mm. қазақ елі ә, арақ шарап нан деген нәрселерді жемейді дейді mm. бірақ дейді ә, олар оның орнына бие сүті ә, және түйе сүтін жақсы ішеді дейді mm және іі ә, елімен жаңағы халқымен көшіп қонып жүре береді дейді тау таста жазық далада қатын бала шағасын алып жаңағы керуен көшпенді халық болғандықтан көшіп жүре береді дейді және олар жорық болса жорыққа төзімді деп яғни шетелдің саяқатшынысының өзі бізде арақты қолданбағандығын ашық айтып тұрса ол атадан қалған ас емес екендігін арақ бар жерде ұрыс бар ә, орақ бар жерде ырыс бар дейді қазақ ә, сол сияқты осындай енді ата бабаамыздың yeah, бәрекелді керемет жеткілікті дәлелдер айтылды әлгі бір үлкен ғалымның сөзі бар екен ғой егер бір тамшы арақ құдықтың ішіне тамып кетсе мен өмір бақи ол құдықтан дәрет алмас едім деп сол сияқты жүсіп баласаған бабамыз шарап ішпе арамнан бой тасала пасық болма зинақорлық жасама екеуінен бақтың құты қашады бағың тайса қорлық араңы ашады деп дәлелдеп кеткен екен енді ә, ержан мырза мысалға араққа көп жағдайда адамдар бір басына қиыншылық сәт түскен кезде әйелімен ұрысып қалғанда немесе бір жұмыстан шығып қалған кезде бір қандай да бір осындай бір жағдайларда адам бір күйзеліске түскенде бір торыққанда ұмытамын осын, осыны осыдан арақ ішу арқылы ұмытамын деп өзіне бір тыныштық іздеп ә, араққа салынып кетіп жатады енді осы орайда мұсылман адам өзінің күйзеліске басына қатты қиыншылық келген кезде өзін қалай ұстау керек кейде бір кісілер өзі бір туысқандар қайтыс болса даіш ішімдікке салынып кетіп жатады иә yeah. бірінші бұл жерде ә, бір ғана сөзбен айтып түйіндей салатын нәрсе емес өйткені оны жан жақты қырынан қарасақ бірінші бір, бір қырынан қарайтын болсақ бұл жерде ашуға салыну мм mm пайғамбармыз -hmm. ә, үлкен бір өсиеті бар маған бір өсиет айтыңыз дегенде бір ғана сөз айтады лә тағтат деп яғни yani, ашуға берілме деп mm -hmm. ә, көп жағдайда осы ашуға берілгеннен кейін ашу орын алса ақыл жоғалады ол жерден періштелер кетеді орнына шайтандар келеді деген сөз пайғамбарымыздың бір уақытында болады сондай бір кісі келіп сондай қатты балағат сөз айтқан кезде пайғамбарымыз отыра береді кейін қатты айтқаннан кейін қасында бәкір шыдамай кетіп жаңағы жерде оған жауап қайтарады сол кезде пайғамбарымыз орнынан тұрып кетеді сонда пайғамбарымызда неге тұрдың дегенде біз үндемей сабыр етіп отырған кезде бізбен бірге періштелер болысты м сен оған жауап берген кезде періштелер кетіп орнына шайтандар келді дейді ол кезде адамның ақылына ой беріп тұратын шайтан болады Үм... сол себепті бірінші нәрсе ашуға берілмеу бұл бір жағынан қарасақ енді екінші қырынан қарайтын болсақ ә, бұл жерде Үм... біз бала күнімізден көп жағдайда осындай араққа беріліп қоятын ә, сондай бір үлкен проблема болған кезде соған бір басқа бір жол іздеп кететін адамдардың көбісі проблеманы кішкентай проблеманы шеше алмаған адам үлкен проблема кеткен шеше алмайды мхм mm -hmm. сол себепті көп жағдайда біз балаларымызды осыған тәрбиелеу мм mm -hmm. бала кезінен кішкентай проблема болса да бала өзі шешіп үйрену керек біз оған жәрдем бере бермеуіміз керек mm -hmm. ал кейінгі уақытта қарап отырсақ осы араққа салынып кететін әке шешесінің қол қанатында өсіпөз еш нәрсе істемеген бала ы көп жағдайда осындай нәрсеге жолығып қалады екен мм mm -hmm. өйткені өзі проблемасын шеше алмағаннан кейін оны баяғыдай оның көмектесетін әкесі жоқ оның қасында шешесі жоқ онан кейін ол басқа нәрсеін іздеді ол тапқан нәрсесі жаңа арақ болып кетуі мүмкін басқа болып кетуі мүмкін бәрекелді сөзіңің аузыңызда мынаны тағы да жалғастырамыз ары қарата өйткені бұл арақты негізгі қоздырушы күш осы адамдағы осындай қиыншылықтар екен ал енді бізге хабарласқан тікелей фретлкөрерменміз бар екен екі бірдей қабылдап жіберейік ассалаумағалейкум қайдан хабарласып тұрсыз сіздерге қояр сұрағым мен отбасымда жалғыз өзім намаз оқитын едім ағам ішімдік ішетін еді сол менің намазыма ұстаған оразаа оразама, оразама инкірме пеекен өйкені мен көрмесем де әріенді үйде біреу ішсе мына кісінің намазы қабыл болмай қалуы мүмкін ба бірінші сұрақ бірінші сұрақ тағы бір сұрақ айтып жіерңіз ассалаумағалейкм қайдан хабарласып тұрсызл аса мы бар еді рақтың жолына қатты түсіп кетті лты жеті жыл болды соның кесірінен семьясынан да ажырады жалғыз шешем бар еді ә, жасы үлкен кісі жеттікке таяп қалды өте қиын жағдайда қазір ә, емдетпеген жеріміз жоқ ә, айықтыру орындарына да апарып жатқыздық әр де бердік системамен де тазаладық бірақ сонда білмеймін ә, шайтан деп жатыр қой жаңағы сондай ішіне кіріп кеткен ба деп кейде қорқамыз ішіп алады өзінде ерік жоқ сондай қатты қысылып жатыр қазір соны шығару деген сияқты дене жолмен қалай емдеуге болады бәрекелді рахмет сұрағыңыз түсінікті бірінші ереке әуелі сұрақт одан кейін біріншісіне келетін болсақ алла тағала құранда айтқан аяты бар біреудің күнәсін біреу көтермейді сол себепті сіздің құлшылығыңызға біреудің харам нәрсе істеуі сізге кедергі болмайды бәлки сіздің сол жақсылығыңыз ол кісіге әсер болып ол кісілердің де иманға келуіне сіздің сол жердегі дұғаңыз сол отбасы ортаңызға да үлкен бір әсер болуы мүмкін иншалла алла тағала сіз сіздің құлшылығыңызды қабыл етсін және сол сіздің құлшылығыңызбен дұғаларыңызбен сол отбасыңызға әулетіңізге береке келіп әлгі харамнан тыйылып жақсылыққа келуін алла нәсіп етсін бұл ғана сіздің ғана отбасыңыз емес көп мұсылман бауырларымызда да осындай жағдайлар көп кездескен көпшілігі сөйтіп намазында дұға қылып ә, солай құлшылық етумен қасында біртіндеп біріндеп жақсы адам жақсы, жақсылыққа ереді ә, сіздің жақсылығыңызға басқа адамда өзіңіздің әулетіңіздегі кісілерге де оның әсері тиіп құдай қаласа сіздің отбасыңызда да намаз оқитын адамдар көбейеді иншалла иншалла яғни оразасын ұстап намазын оқи береді ол ешқандай ол кісінің сауабына бағанағы маңындағы адамдардың несі зарарын тигізбейді сауабына иә бәрекелді енді қанеке екінші сұрақ жаңа айтып кетті ғой бұл жаңағы жыннан болуы мүмкін бе мысалға адамдардың кейбір кісілердің көзіне бірдеңе елестетіп жатады оны бір ғылыми тілде енді галлюцинация басқа деп қояды белый деп жатады бірақ негізі түбірінде осы бір не жын шайтандар жатқан сияқты қалай ойлайсыз әрине екі нәрсеге қарастыруға болады ы ә, біріншіден шынымен арақ шарап ішкенде жаңағы әртүрлі зиянды нәрселерді қабылдағанда адамның көзіне неше түрлі нәрселер тәуелді болғанда елестейтіні бар оны шынымен жаңағы өз адамның миында ауытқу болғаннан деп айтсақ болады ал екіншісі ә, кейбір адамдарға мынандай бір нәрсе жасалады екен жаңағы отбасында өт өте ыыы ә, жаңағы табысты ә, ауылында өте ықпалды адамдар болған кезде осы адамдарды ә, кейбір адамдар арақпен дуа жасайды м hmm. арақ дуасы дейді жаңа, ол дуа жасалғанда адам ол Алқыз қанша алқаш болып кетеді қанша жұмыс мықты істесе де табысты болса да сол нәрседен айырылып басқа жолға кетеді яғни hmm. жынның әсері бар сондықтан ол нәрсені біз ол кісінің диагнозын білмейміз Ө, бірінші ол медицина жағоқып тексеру керек десеңізші медицина жағынан көріну керек көрі, егер медицина жоқ біз емдей алмаймыз бұл нәрседе қауқарсызбыз десе мешітке апарып жанағы арнайы жын шығаратын дін мамандар яғни yani имам бола ұстаз бола өзі жын шығарып жүрген қалада танымал кісілер бар сол кісілерге жолығып оқытып көрсін ол оқытқан кезде өзі белгілі болады мына нәрсе бар ғой арақ деген емделмейтін нәрсе емес иә алла тағала арақты тиса алла тағала шамасы келмейтін нәрсені жүктемейді пенде иә hmm, иәрк yeah, алла yeah. тағала құранда осыны жүктеді ма біз одан құтыла аламыз деген сөз бұл сол hmm. кетті бітті бұл солай кетеді деген сөз емес үміт үзбеу керек десе үмітті үзбеу керек біз оны қайтаруға жолдар ізтеуіміз керек ыы hmm. ол ә, медицина жағы болса медицина жағымен де қарау керек м hmm. ә, дін жағымен болса дін жағымен де екеуін қоса алып жүретін болсақ көп адамдардың түзеліп кеткенін көреміз бәрекелді әрі оның қазір біз діни жағынан қалай түзеледі оны біз бағдарламаның барысында жүйелі түрде тоқталамыз құдай қаласа ал енді келесі сұрақ қанекей өзіңізге келіп қалған едім ә, жалпы осы арақ есірткіге жата ма бұны жаңа наркотик деп атауға болады ма шариғат не дейді оған енді ә, арақ пен бұл есірткенің яғни біз фе оқыған шариғат бойынша мысалы біз пивоны да ә, виноны да не бар мысалы бұның бәрін біз харам деп айтамыз бір ауыздан Ға, оның харам деп айтылуындағы астарындағы мағына оны мас нәрсенің болуы яғни адамның ақыл есін жоқ ол нәрсе наркотикта да бар ол нәрсе арақта да бар яғни адамды есінен тәуелділік бар тәуелді болады адам міндетті түрде ғой ол енді ішкен көп ішкен адам болмаса көп наркотик қабылдаған адам ол тәуелді болады иә құранда мынандай аят бар ей иман келтіргендер сендер өз айтқан нәрселеріңді білмейтін халдегідей мас болған күйлеріңді намазға жақындамаңдар дейді бұл аят осы хамыр деген жаңа арақ ішудің ә, негізгі мақсатын көрсеттімхм ә, арақ деген нәрсе бұл құмарлық және ақылды алжастыру екі нәрсе тұр осы нәрсенің барлығы бар нәрселердің барлығы харам болып есептеледі пайғамбарымыз бір уақытта жаңағы муа жабал еменге кетіп бара жатқан кезде сол кезде айтады ей алланың елшісі біз ол жаққа бара жатырмыз біздің жерде бұл жақтағыдай арақ нәрсе жоқ сіздердегі ішіп жатқан нәрсе анау бидайдан жасалып жатқан дүние болатын болса бұл сіздерде тыйым салынды бірақ біз жақта да сондай бір ішілетін нәрсе бар ол ә, жаңағы арпадан жасалатын сыра сияқты мхм екіншісі балдан жасалатын сондай бір шырын бар шарап бар деді бұлар қалай болады бұлар тыйым салына ма деп сұраған кезде пайғамбарымыз айтты бүкіл мас нәрсенің барлығы харам деді осыған қарай ғалымдар айтқан ол тек қана ішімдік мақсатында болуы мүмкін ол таблеткідей болуы мүмкін ол тамырға салынуы мүмкін ол иіскеп болуы мүмкін адамның ақылын алжастыратын болса бұның барлығы осы қамырдың аясына кіріп кетеді деген барлығы бірдей болып атала береді окебіреулер болады екен жаңа намаз оқып жүр екен де бірақ жаңағыдай бір анаша секілді нәрселерді шегеді екен бұл ж деген сияқты ғой иә бұған ғалымдар айтқан бүкіл мас қылатын нәрсенің бәрі ақылды алжастырып ол басқа нәрсеге жамандыққа баратын нәрсеге баратындай деңгейде болатын болса бұның бәрі осы хамырдың аясына кіріп кетеді бәлк осы есірткі мәселесін мен бүгін қарап шықтым да төрт мазхаб бойынша бұны харам деген имам ағзам абу ханифаның кезінде гашиш деген есірткі түрі шыққан екен ғым. адамдар қолданып жаңағы не бастаған екен сол кезде имам ағзам біраз зерттеп кейін бұл кісіге харам деген үкім берген екен яғни yeah, анашаны да қамтып кетіп уже масхаб қалдар қамтып кетіп отыр иә бәрекелді ал енді ә, нақты осы ғылымға сүйенетін болсақ ксро ксро ә, кезінде министрлер кеңесі стандарттар жөніндегі мемлекеттік комитет бір мың тоғыз жүз жетпіс екінші жылы жиырма алтыншы желтоқсанда екі мың үш жүз жиырма тоғызыншы қаулысымен бекітілген ә, стандартта мынандай спиртке мынандай түсініктеме берілген екен спирт деген не дегенде этил спирті деген бұл тез тұтанатын, өзіне тән иісі бар түссіз сұйықтық жүйке жүйесін алдымен қоздыратын кейіннен сал ететін то есть мүгедек ететін сал ететін күшті әсер әсері бар есірткіге жатады деген түсініктеме берілгенекен яғни ол есірткі ретінде мойындалған кейіннен ол арақ шығаратын үлкен бағана заводтар басқалар мемлекет құжат алып істеу үшін ол жерде сертификат керек ал мемлекеттің адамның өміріне зиян тигізетін нәрселерді олар мемлекет шығаруға рұқсат бере алмайды сондықтан да не істеген уақыт өте келе үлкен ақшалар жұмсалып наркомафиялар осы ресейдің көп нелері айтады осыны жаңағы стандартты өзгертіп оны әшейін сусын деп қалдырғанекен келесі сұрақ ержан мырза өзіңізге бағытталады бүгінгі қоғамда сыздап тұрған Ө, сыздап тұрған тағы бір мәселе бұл ажырасу Ө, көп жағдайда семьяның әсіресе осы ауылдық жерлерде де қалада да ішкілікке салынудың түбі осы ажырасуға балалардың жетім қалуына әкеледі сондықтан да осы мысалға күйеуі ішкілікке салынып кетсе әйел адам не істеу керек мысалы кейбір жерлерде осындай сұрақтар түседі не істеу керек ажырасу керек па тастау керек па оны деген сияқты не істеу керек баланы не істеу керек деген сияқты осыған қандай жауап айтсақ болады алла тағала пайғамбарларды сондай бір азғындыққа ұшыраған қауымдарға жіберген қарап отырсақ м мынау араб халқы да ислам келмей тұрып олар сондай азғындықтың шегіне жеткен болатын олар алладан басқа пұттарға табынатын еді біріншісі және одан кейінгі тұрған нәрсе олар өздерінің туылған балаларын өлтірер қыз балаларын одан кейінгі тұрған нәрсе бұлар араққа Ә, жаңағы ойнастыққа қатты берілген болатын оларды тіпті сенің әкең қайтыс болды десе де арағын арға жалғастырып іше беретін күнделікті астындағы күнделікті қойылатын дастарханда олардың қатарында арақ жүріп отырған екен алла тағала сол жерге пайғамбарды жіберіп сол ел арақты қойды сол себепті бұл арақ деген нәрсе емделеді ол жерде алла тағала бұлар араққа салынып кетті деп жойып жіберген жоқ сол үшін де бұл отбасыда бір кісіміз солай болды деген деп міндетті түрде ажырап ә, олай ақсатып қоюға болмайды сабыр қылуымыз керек оған біз қайда қолдау болуымыз керек қарап отырсақ арақ ішкен адам ғын, арақ ішпеген кезде ол анау көшеде жүрген көшеде жатқан бомждың қасында бірге отырып сөйлеспейді бірақ арақ ішкен кезде ол неге соның қасына барды өйткені өзінің жан түсінетін со болды біз арақ ішкен кезде оны одан бетер табалап жүреміз оны өзімізге қарай тартпаймыз оған қолдау көрсетпейміз оған жанашырлық жасамаймыз біз олар бізден одан кейін алыстағаннан кейін өзіне жақын адамдарды іздеп кетеді бірінші кезде біз оны өзімізден төмендетіп тастамай сол жерде оны қайта өзімізге қарай тартып оны өзімізге қарай дұрыстауымыз керек бәрекелді тамаша керемет сөздер айтылды әлгі бір ғалым айтқан екен ғой ә, біз адамды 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 оның қандай күнә жасаса да қандай қылмыс жасаса да оның жеке басын емес қылмысын немесе соған деген түсінігін жек көруіміз керек сол кезде адамның жеке өзін жек көрмесе адам ол адамды жаңағы түзетуге үлкен мүмкіндік алады екен бір біріне деген маған бізге бірден екі бірдей хабарласқан телекөрерменіміз бар екен қабылдап жіберейік ассалаумағалейкум тыңдап тұрмыз қай қаладан хабарласып тұрсыз алматы қаласынан бәрекелді айта беріңіз аха менің бір сұрағым бар еді ә, мен өзім ыы ә, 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 жұмысшы болып істеймін сатушы болып он ә, жылдан астам уақыт болды қазір ә, бастығымның қолында істеп жатқаныма ол ә, ә, кісі арақ сатады ә, ә, мен просто қазір жұмаға барғым келіп жүр мен бәрі көршілерім арақ сататын балаларымдың бәрі жұмаға барады мен ә, арақ ә, сатқаннан кейін жұмаға бар бару қалай болады соны сіздерден сұрайын деп едім ә, біз жамандықтан бұрын жақсылық қарай жақындауымыз керек ә, бізді құлшылыққа әлгі нәрселер тоспау керек мүмкін сол намазымыз біздің ә, кейінгі адал бір жұмыстарға ауысуымызға да бір сеп болуы мүмкін өйткені арақтың қойған мақсаты адамды алланың зікір етуден намаз оқтан тыю екен өйткені әлгі аяттың соңында айтады шын мәнінде шайтан сендердің араларыңа алауыздық пен бұзақылық салып және сендерді аллаға зікір етуден және намаз оқудан тиюды қалайды дейді ә, сол себепті біз соған толықтай беріп қоймауымыз керек біз қайта сол, содан намазға бара беруіміз керек иншалла алла тағала мүмкін бір халал дұрыс жұмыс тауып беретін шығар бәрекелді әрекет жасау керек әрекет қылуымыз керек кейде осы жақын туыстар бізді әсіресе енді мысалға өте жақын ағайын туысқандар туыс қарым қатынасты үзуге болмайтын туысқандар шақырып қалуы мүмкін сондай жағдайда біз әлгі өгіз өлмейтін арба сынбайтын жолды қайдан табамыз иә шариғат бойынша ол жерде отырғанды алла қарғысқа ұшыратты дейді жаңара бар жерде мысалға да енді осы жерден біз қалай шығамыз не істесек болады пайғамбарымыз саллаллаху алейхи хадисінде айтады аллаға және ақырет күніне иман еткен адам әсте арақ ішетін жерге отырмасын дейді бұл енді алла тағала пайғамбарымызға білдіртіп осы әмірді бізге ашық айтып отыр енді сондай ә, ол кісілердің күнә істеп жатқан нәрсесінен бізде күнә алуымыз мүмкін ондай жерде Үм. ал енді бұл жердегі мәселе қазіргі ә, уақытта берілген пәтуа бойынша ә, көріп отырған нәрсеміз ол кісі алдын ала той болатын болса алдын ала барсын дейді сөйтіп сол кісіні амандасып жағдайын сұрап қал жағдайын біліп одан кейін арақ туралы егер шешендігі болса жақсы түсіндіре алатын бір қабілеті болса жұмсақ түрде айтсын дейді hmm. арақтың дұрыс емес екендігін ә, шариғатта тыйым салынғандығын береке алып келмейтіндігін айтып сөйтіп жаңағы той анасы дейді ғой бізде беретін беріп қайтсын дейді ал егер бұлай істемейтін болса тойға барсын дейді тойға барып бір ауыз ескертіп айтатынын айтып мен негізі намаз оқитын едім осындай осындай кешіресіздер отыра алмаймын бірақ мен туысқандарымен ешқандай қарым қатынасты үзбеймін шақырған соң келіп тұрмын деп айтып ашық айтып беретін беріп шығып кетсін дейді бәрекелді той анасын беріп көңілін тауып былайша айтқанда өйткені туыстық қарым қатынасты үзген адаммен алла қарым қатынасты үзуі мүмкін екен ғой ойлаймыз ғой жаңағы тойларымызды арақсыз біз елден ұят болады тойымыз қызықты болмай қалады деп ойлаймыз бұл өте қате пікір бір осындай Ә, жақын бір бауырымыздың айтқан несі бар еді өздерінің бір сондай жағдай болған екен жаңағы ыыы ә, бұл кісі жаңа қарсы болған бірақ жаңа үлкендердің барлығы жаңа қолдап қыздарын ұзататын болған ұзатып шығарып салып жатқан кезде құдаларды жаңағыдай барлығын жаңа арақ берген ішкізген соны сонымен жаңағы қызды ұзатып бірінші көлік кеткен екінші көлікте құдалар кеткен кезде әлгі екінші көліктегілердің барлығы жаңағы рульде отырғанға дейін барлығын ішке жіберген барып камаздың астына кіріп кеткен енді ар жаққа барған қыздың жағдайы не болды ар жақта той не болды ол қыз оларға қандай келін болып түсті жақсылар келді ма қарап отырсақ бір арақпен істейміз деген нәрсенер көптеген жаманшылықтарға сеп болып жатыр ә, сол себепті алла тағала береке бермеген нәрсемен біз қуаныш таба алмаймыз негізінде бәрекелді керісінше жаңағы осындай қуанышқа алла осыны жеткізіп тұрғанға шүкір етіп құдайдың арам еткенінен бас тартып әлгі адал өткізудің орнына осындай күнә істегеннен кейін аллаға алғыс білдірудің орнына керісінше жаңа алла отбасын бұзып ертең ажырастырып жіберуі мүмкін дейсіз ғой бәрекелді енді осындай ереке келесі сұрақ өзіңізге мысалға мынандай сұрақтар көп айтылып жатады ыыы ә, сөздер айтылып жатады осы арақ деген бидайдан жасалады ғой деген сияқты оны енді ол енді адал болмаса нағып бидайдан жасалады деген сияқты сөйтіп ақтап алғысы келеді кейде адамдар осындай кісілерге қандай жауап айтамыз жалпы ә адал нәрсе ол біз жаңа харамның не нәрсемен арақтың не нәрсемен харам болатынын біліп алдық соны біліп алуымыз керек бірінші егер жаңа ішіп жатқан дүниеміз бізді маск қылатындай күйге келтіретін болса ол харам болады бір зат бар мысалы жүзімнің сусыны ол харам адал адал ол қатты ашылса не болады имо болады ол адамды мас қылатын болғаннан харам ол одан қатты не қылатын болса ол уксус болуы мүмкін уксус болса ол не болады қайта қайда адал болып кетеді сол себепті бұл, бұл жердегі заттағы бірінші, бірінші білуіміз керек мас да деңгеде деңгейде болатын болса ол харам және оның көп мөлшері мас болса оның аз мөлшерде харам болады бәрекелді керемет енді мына кеше осындай бір оқиға естіп қалдым да түрген ауылында осындай оқиға болыпты бір оперативник ағамыз айтып жатыр кезінде ішкі бір ә, ә, кісі енді арақ деген қандай жаңа айтып отырсыз ғой бүкіл жамандықтың кілті барлық жамандықтың кілті деп айтып отырсыздар сонда ішіп отырған кісілер әйелімен жаңа өзінің азаматтық некедегі әйелімен отырған кезде жаңаға ерегісіп қалады сөйтеді да күйеуін құлатады құлаған кезде соны пайдаланып телефонның шнурымен жаңа қылғындырады өгей баласы екеуі анау үзіліп кетеді шнур сол кезде ана жерде тұрған шегені алып іне қағып жібереді бұл оқиға сол кезде болған үлкен кәдімгі бүкіл мемлекеттік деңгейге көтерілген шу болады оны өлтіргенмен бөлек алғанда жаңағы денесін өзінің әжетханасының ішіне тастайды білмес үшін ел білмес үшін оның үстіне жаңағы ит пен мысықтарды өлтіріп бес алты нені сөйтіп үстіне тастайды ананың иісі байқалмас үшін бірақ сол қылмыс түбінде ашылады өйткені алла ол арамдықтың бәрібір түбін бір тұтам дейді ғой қазақ айтады бәрібір оны ашып қояды ғой бізге тағы бір хабарласқан телекөрерменіміз бар қабылда жіберейік ассалаумағалейкум тыңдап тұрмыз айта беріңіз. алматы облысан есімі амандық болады мына мен өз ауруыма ем қабылдап жатырмын бірақ оның состаында спирт Бәрекелді, түсінікті рахмет аха құрамында спирт бар бұл қаншалықты деңгейде рұқсат етіледі жаңағы біз жаңағы білуіміз керек кітаптарда мынау спирттің негізгі ә, заты нәжіс емес оны жағылатын дүниелерге қолдануға болады сыртына ішпесе масқымаса енді ә, және де бір нәрсе бар біз жаңағы нені келтірдік қой жүзімнің сусыны ә, белгілі мөлшерде ол сусын болады егер тағы да ашыса ол ә, жаңағы не болады ә, шарап болады онан жаңды не қылса уксус деңгейіне өтеді сол себепті мынау ә, кейбір нәрсенің бір ауыспалы жағдаймен басқа оның қасиеті оның құрамы өзгерсе ол нәрсе адал болуы осы нәрсеге қарап ә, бізде арнайы муфтият кет, муфтиятымызда пәтуа бар осы жерде бір қаралған осы бір пәтуада қазіргі уақыттағы жаңа дәрі қоспаларына спиртпен ерітінді жасайды егер сол нәрселермен ерітілетін болса ол нәрселерді егер нақты сол нәрсе ем болатын болса басқа дәрі жоқ болса оның орнын алмастыратын басқа дәрі болмаса сондай жағдайда оны ішуге болады деген Үм бәрекелді <ан> ал енді жаңағы мысалға таблетка болса ол жерде арақ бәрібір жоқ қой енді құйылып тұрған жоқ қой yeah. мысалға ана кәмпиттерді де сөйтіп айтты ғой мысалға жаңағы кәмпиттің пішнидің кейбіреулерінде болмайды да ал енді ішінде құйылып қойған кәмпиттер болады екен иә иә коньяк сияқты ондай болса харам болады деген сияқты бәрекелді бәрекелді енді келесі сұрақ ішкіліктің бала тәрбиесіне әсері қандай болуы мүмкін екеуіңіз де атсалыссаңыздар иә енді бала тәрбиесінде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам былай деп дейді әрбір бала фитрада туылады дейді яғни таза сап күйінде туылады тап таза былайша айтқан кезде мінез құлқы бұзылмаған ешқандай жаман арам пиғылы жоқ бірақ уақыт өте келе әке шешесіне қарап не христиан болады дейді не болмаса еврей болады дейді не болмаса мұсылман болады дейді Bal, ә, әкесі қалай тәрбиелейді әке шешесі сол соның дінінде соның түсінігінде болады ал енді ә, бала деген бұл кәдімгі не сияқты ә, есте сақтау память сияқты да сіз үйде жүрген кезде сізді көшіреді сіз не істейсіз жатасыз телевизор көресіз қандай нәрсе істейсіз соның бәрін ол көшіріп алады бір үлкен бір психологтың әңгімесін естідім сол психолог маман айтады жаңағы мен өзім мықты бір психолог болдым дейді бірақ бұған үлес қосқан менің әкем еді бірақ ол менің әкем қойшы еді қойшыдан психолог мықты доктор профессор шыққан сонда жана қойшы кісі кешке дейін қой баға деген кешке дейін қой бағып, кешке шаршап келіп кітап сөресінен кітап алып кітап оқиды деген. ашып қойып кітабын оқып жаңағы сөйтіп кітабын жауып ұйықтайды екен сонда жанағы психолог маман айтады мен осы әкемнің ә, туғаннан бастап көрген нәрсе осы дейді әкем кешке дейін қой бағады кешке келіп тамағын ішеді кітабын оқиды сонда мынандай бір нәрсе қалыптасты менде дейді да кітап оқу ол дүниедегі ең маңызды іс сонда ана көре беріп көре беріп сөйтіп жаңағы кітап оқуды үйреніп сөйтіп үлкен ғалым болмайды. дейді әкем бірде бір рет ей балам кітап оқы деп айтқан емес дейді ей балам кітап оқы профессор бол доктор бол деп айтқан емес бірақ мен қандай кітап көрсем қызығып ашып алып оқитын дейді сонда маған көп мамандар келеді дейді балам сабақ оқымайды балам тәрбиесі нашар деген сияқты университеттен құлақ балды мектепте оқи алмай түсіп қалды деген сияқты сұрақтар қояды дейді сол кезде мен айтамын дейді сіз кешке немен айналысасыз Қым. сонда жұмыстан келгенде жұмыстан біреу айтады телевизормен айналысамын біреулер компьютермен бір әйел компьютер келді дейді балам оқи алмайды деп айтады сіз немен айналысасыз деп айтып едім дейді бейді кешке үш сағат интернетте отырамын деп айтты дейді сонда үш сағат интернетте отырып жаңағы кешке өзінің нелерін компьютерге қарап отырады екен сонда айттым дейді бүгіннен бастап сіз кешке кітап оқисыз сол кезде сіздің балаңыз түзіледі деп сонда жоқ мен оны тастай алмаймын деп айтты дейді ана онда баланы түзету туралы маған әңгіме айтпай ақ қойыңдар өтініш деп үшін, сөз тоқтадым дейді да ол әке шешесі өте жақсы адамдар болуы мүмкін арақ ішпе ол біздің жеті атамыз да арақ ішпеген осы баламыз арақ ішіп кетті деген нәрсені айтады м ондай нәрседе бар ә, ол жағын біз қарауымыз керек болмаса мынау ә, араб ұстаздар айтады ә, біздің елде арақ нәрсе деген жоқ ол нәрсені біз балаларымызға түсіндіріп айтпағанбыз да бірақ біздің балаларымыз шетелге шығатын болса ашық жерге шығатын болса көбісі осы нәрсеге салынып кетеді дейді ә, сол себепті құранда бір нәрсе бар ә, жақсылықты бұйыру жамандықты қайтарып отыру mm -hmm. және жамандықтың зиянын айтып отыру балаға мм mm -hmm. сол үшін біз балаларымызға осы нәрсенің зияны оның апаратын арғы жағы не болады осыны балаларымызға түсіндіріп отыру онан кейінгі қазақта жаңа үй таңдама көрші таңда деген сөз бар ғой сіздің балаңызға қанша уақыт кіммен жүретін болса сон сонымен бірге неқылады жүреді сіздің тәрбиеңізден бөлек ортада орта оны тәрбиелейді сол себепті сіздің балаңыз кімдермен жүр қандай достары кімдер баланың жаңа қылығы түзде дегендей сыртта онымен бірге жолдастар кім Осығанда біз қатты мән беруіміз керек бір сондай ғалымдардан қалған сондай бір нақыл сөз бар жеті жасқа дейін балаңды қойын баласы қылып өсір одан кейінгі жеті жас балаңа әдеп үйрет онан кейінгі жеті жас балаңмен сырлас бол дейді бала сол ең жаңағы осы 14 төрт кезінде бала мен өзім ғана ақылдымын деген жағдай келеді мен өзім өзімнің шаруамды өзім шешемін дегенде жағдай келеді осы уақыттарда баламен сырлас кім болса ол соның сырласы болады біздің көп жағдайда ақсайтын жеріміз осы балаларымы сол жасқа келген кезде әке мен баланың арасында сырластық нәрсе болмағандықтан әлггіндей жағдай кетіп қалып жатамыз бәрекелді ауылда мынандай әңгімелер бар да жиі айтылады енді ойбай мынау пәленбай жасқа келіп ыыы бағанағы қайтыс болды әлгі арақ ішіп пәленбай жыл арақ ішсе де жетпіскеге бөлді ғой деген сияқты сөздерді айтады да адамдар сөйтіп арақты ақтағысы келеді енді зиян деп жатырсыздар пәлен деп жатрсыңдар бұл енді несі бар екен ана мынау деген сияқты деген сияқты сөздерді айтады сонда бір кісі айтыпты ғой е ол жетпіске емес егер арақ ішпесе жүзгеге бөлетін еді деп жаңағы сол сияқты бұл шынында да үлкен зиян ол бала тәрбиесіне де басқасына да зиян бізге хабарласқан телекөрерменіміз бар қабылдап жіберейік ассалаумағалейкум ішімдік ішкен адамға жалпы жұма бола ма болмай ма бары иә біз жаңа айтқанбыз иә ә? ешбір адам ә, пенденің амалының қабыл болатын қабыл болмайтынын адам баласы шешпейді ә, бұл алла мен пенденің арасындағы дүние сол себепті біз ол нәрсеге араласа алмаймыз біз бұйыратынымыз жақсылыққа беру жамандықтан қайтару сол себепті сізге бұйыратынымыз бұл намазға барыңыз сіздің сол намазға баруыңыз көптеген жаманшылықтарыңыздан бойыңыздан арылтады hmm. иншалла жұма намазға барыңыз жұма намаздан кейін бес уақыт намазға тұрыңыз ал намаз деген нәрсе осы бүкіл арақ деген нәрсені тоқтататын нәрсе ғалымдар осыған келесі айтқан құранда екі нәрсе бар дейді жаңа аятта шын мәнінде шайтан бұл нәрсемен не істегісі келеді деген кезде алланы зікір намаз оқудан тоқтатқысы келеді дейді hmm. ал негізі мынаны жеңетін нәрсе мына екеуі дейді алауыздық пен бұзақылықтан жеңетін нәрсе мына екеуі дейді сол себепті біз мына екеуімен көп адам емделіп кетіп жатыр бізде осы арақтан наркомандықтан емделетін қаншама қаржы құйылса да бірақ сонымен еліп кетіп жатқан жоқ осы бес уақыт намазға тұрып жатқан жігіттердің қайсы бірін сұрайтын болсаңыз бұрын кезінде надандықпен арақ іштік қой кезінде осы нәрсенің бәрін істедік қой деген барлығы солардың барлығы айтады жиркенішпен айтып отырады жиркенішпен айтып отыады қарап отырса осы намазға жығылғанның барлығы осы аллаға шүкір намазға жығылғалы бері мен осының бәрін тастадым дейді сол себепті шынында намаз әлгі нәрседен қайтарады біздің үлкен қаруымыз негізі алланы зекір етіп намаз оқуымыз иншаа енді ендіиә осы сұрақ осыған келді міне екеуіңіз де атсалысыңыздар хабарымыздың өзі мәресі де жақындап қалды негізі бір он минуттан аз уақытымыз қалды мен айтайын деп отырғаным енді осының бәрінен енді мысалға бізде сауықтыру орталықтары бар емдеу орталықтары бар ішімдікке салынған адам, енді осы арақтан арылудың шариғи әдіс тәсілдері деп осыны айтып өтсеңіздер енді біздің енді өзіміздің тәжірибеден өткен нәрсе бірінші оның қанын тазалау өйткені мынау арақ деген нәрсе бойға не екен шайтан айтады ғой мен оның қан тамырларында да болайын деген әлгі қан тамырда болатын болса іштегі арақ қайта адам адамды жаңағы шақырып тұрады екен требовать етіп тұрады екен былайша айтқанда қайта арақ ішу тәуелділікті туғызады ол өз өзіне ие бола алмайды кішкене не қылса тоқтадым деп ақылмен тоқтатқанмен де бәрібір ішкі дүниесі ана жақ тартып тұрады сол үшін оның қанында әлгі нәрсе бар сол үшін қанды бір тазалатып алған жақсы қан тазалағаннан кейін барып оны ортасынан алыстатқан дұрыс а бір хадисінде бар ғой жаңағы жүз адамды өлтірген адамға оған басқа осында жақсы адамдардың қатарына қосыл деген мм өйткені қара адамдардың қасында жүретін болса қазанның қасында жүргеннің күйесі жұғады дегендей м жерден тағы да сол нәрсеге беліп кетеді оны өзінің ортасын басқа ортаға алмастыру керек іі ә, онан кейінгісі әлгі намазға онан кейінгісі оны зікір және де құранда көрсетілген дұғаларды рухилар оқу деп дем салдырған ә, жақсы және қан ал қан алдырғанда жақсы болады осыған қан тазалау үшін қан алдырып сосын фидиама ғойи жасатса сосын жақсы білімді имамдарға дем салдырса оның да әсері үлкен болады өйткені бойдағы шайтанды кетіретін де нәрсе осы жаңағы дем салу бәрекелді кейде тәуелділікті сол жаңағы жын шайтандар туғызуы мүмкін мүмкін емес негізі сол жаңа аятта жаңа анық айтылып тұр ғой шайтан осы арақ арқылы сендерге араларыңа осы намаздан зікірден тосқысы келеді деген сияқты yeah. яғни арақ ол шайтанның құралы екені ешқандай күмән жоқ демек ол шайтанға қарсы тұратын нәрсе ол құран ғана ә, зікір ғана сол арқылы біз бағанағыдан тазарады екенбіз қанеке ой қосыңыз бұл жерде ең үлкен нәрсе адамға күресуге күш қуат беретін нәрсе ол Иман mm -hmm. адамның иманы қуатталса алла тағаланы шынымен таныса ақырет күніне сенсе шынымен алла тағаланың бар екендігін сезінсе ол алла тағаланың әміріне бағынады ең бірінші нәрсе екінші үмітсіздіктен құтылу керек яғни арақты қоя алмайтын адам мен болды мен қоя алмаймын осымен кетемін деген нәрсені қойып мен де адам бола аламын де бұл нәрсе қолымнан келеді туысқандар да шаршамау керек үміт етуін тоқтатпау керек алладан сұрау керек дұға бір оқиға есіме түсіп отыр жаңағы бір күні бір кісі таң намазына келеді екен таң намазын оқиды екен бірақ өзі түнімен ұрлық қылады екен м жаңағы елдің дүниесін тонап сонда ауылдағы адамдар ашынып имамға келіп айтқан ғой мынау таң намазынна келіп намаз оқиды түнімен ұйықтамай ұрлық қылады да таң намазын оқып шығып кетеді бұл қандай адам не мешітке келсін не орлы, не ұрлығын қойсын не мешітке келсін не болмаса ұрлығын жасасын мешітке келмесін деп имам барып жолыққан ғой жаңағы осындай ә, осындай осын, сен туралы айтып жатырмын мешітке келмесең жақсы болар еді деп айтса ана кісі айтады дейді менің бірақ жақсылығым бар ол тек қана таң намазына келіп тұрамын өмірде ешқандай жақсылық істеген емеспін деп осы сөзді айтады сонда маған тиіспеңізші молдеке өтініш таң намазына келіп тұрамын таң намазына келіп тұра береді жылдар өтеді қажылыққа барса сол кісі түзеліп қажылықта жылап алладан тәубе қылып жатқанын көреді даусын естіп кім деп еске түсіре алмай жанына барса сол баяғы ұрлықшы амандасып жағдайын сұраса молдеке сіз таң намазына келе бер деп айтып едіңіз сол таң намазына келіп жүріп тура жолға түсіп кеттім алла тағала нәсіп қылдып деп сол сияқты үмітсіздік деген нәрсе болмайды үміт алла тағала басқа есіктерді да, ашып жіберген да бір есігі бар еді оның бәрекелді белді керемет енді бір сауал ә, сол сауалдан кейін өздеріміз ойларымызды қорытындылайық кейде адамдар осы бүйтіп жатады ауылда бұл енді анау көше кезіп кетеді ғой енді бұл енді анда санда бір той томалақта ішсе мейлі ғой деп жаңағы бір бір мәдениетті ішсе деп мәдениетті ішуді адалдап алғысы келеді кей адамдар осыған не ой қосасыз ереке біріншіден алланың харам еткен нәрсесін адалдаудың өзі үлкен күпірлік mm -hmm. осыны біз ә, кейде өзіміз білмей де ә, надандығымызбен әлгіндей сөздер айтып жатамыз екіншіден арақты ақтап болмайды оны бүкіл ақылдың өзі қабылдайды арақтың ешқандай несі екенін тек қана біздің әлгі жердегі нәпсіміз ғой Ө, сол нәрсені жаңағы өзіміздегі ііі ә, кінәмізді ақтап алу үшін ғана айтып жатқан дүниелер ал бірақ оны басқа адамдардың барлығы ііі ә, оны қолдамайтын адам білсе екен Ө, сонда ол түсінер әлгі сөздің не екенін қате екенін тек қана оның айтып жатқан нәрсесі оны ешкім қолдап тұрған жоқ өзі ғана соны өзіндегі бар нәрсені ақтағысы келіп тұр басқа ештеңе емес ғым, көп адамдар осы нәрсені айтады екен да жалпы ә, мына адамның ыыы ә, құлшылықта жаңағы аз мөлшерін ә, жаңағы күнәда аз мөлшерін адам адалдап алса үлкен күнәларға негізгі жол ашатын сол екен да мына ресейдің ғалымдары айтады деген. адам бірден алқаш бола алмайды дейді адам арақ ішкен кезде адамды ол денесі сондай құсып тастайды деген оны адам денесі кез келген бір улы нәрсе кірсе оны құсады немесе іше бірақ мына арақ деген нәрсеге адам қалай үйреніп кетеді қалай алқаш болып кетеді шампанский пиво деген нәрселерді ішу арқылы үйренеді екен өйткені ол араққа көпір кей кезде байқап қаламыз кейбір адамдар жаңағы шампан ішкен балаларына бір айып көрмей жатады негізі кез келген арақ ішкен адамдардың тоқсан пайызы дәмін көрейікші деп шампанскиймен пиводан бастаған бірден арақ ішіп бірден бәрі андай болып кетпеген екен сондықтан да қанеке ереке соңғы сөздеріңіз үш минут уақытымыз қалды соңғы қорытынды сөздеріңізді өсиеттеріңізді айтып беріңіздер енді бұл арақ деген өрте өте үлкен зиянды нәрсе қоғамда үлкен бір дерттің бірі біздің қазақ ұрпағын құртады енді қазаққа жанашырлар көп қой қазаққа жан ашыған адам арақпен күресу керек тек имамдар тек қана жаңағы медиктер дәрігерлер ғана немесе басқа да адамдар емес жалпы халық болып ел болып мен күресуіміз керек швейцарияда бір ғылыми зерттеу жүргізген дәрігер айтады Ө, бір бала бейсенбі және дүйсенбі күндері талмаға шалдығады жаңа талып бала береді талып қала береді анасы келіп жылап бала мауру туғанда сап сау осындай талмаға шалдықты дейді соны зерттей келе баланы зерттейді баланың ешқандай ондай бір ауыратындай несі жоқ сосын анасын зерттейді анасын зерттей келе мынандай бір нәрсеге тоқталады сонда анасынан сұрастыра келе анасы жексенбі күні ә, арақ және сәрсенбі күні арақ ішеді екен сол сәрсенбі және жексенбі күні арақ ішеді екен сөйтіп бір күнде қорытылып емшек сүтімен балаға барады екен сөйтіп балаға барып бала бейсенбі және дүйсенбі күндері талма ұстайды екен сонда шешесіне жаңағы дәрігер айтқан арағыңызды қойсаңыз балаңыз айығады деп шешесі де жылап сықтап арағын қойып баласы да талмасынан айыққан сондықтан ұрпақтың сау болу үшін біздің қоғамның сау адамдар пайда болсын есі дұрыс қол аяғы бүтін ойлау қабілеті терең сондай мықты мықты адамдар дүниеге келу үшін біз арақтан аулақ болуымыз керек ә, біз бүгінгі бағдарламаны жан жақты аштық деп ойлаймын егер де тыңдаған адам болатын болса үлкен бір жақсы дүниелер айтылды бірақ ә, біз көбінде арақтың адам баласының өміріне зиян келтіретінін қоғамға зиян келтіретінін айтып отырмыз бірақ біз бірінші білуіміз керек бұл алла тағаланың тарапынан харам етілгендігі бұның артында үлкен бір азап бар екенді. өйткені алла тағала қияметте үш адамға қарамайтында бұл араққа салынған адамға қаралмайды екен сондай үлкен, үлкен күнәлардың бірі жатқызған бәрекелді алла разы болсын береке сөз соңында құрметті телекөрермендер айтатынымыз кешегі кенесары тұлпарына тоғыздың басқан шөбін жегізбеген тектілік үлгісіндей зер құнанбайды дәретсіз емізбеген атаның бойындағы тазалықтан абайтуды тектілік негізбенен деп мұхаммеджан тазабек ағамыз айтқандай ата бабамыз арам астындағы атқа да жолатпаған екен бабалардың сара жолынан айнымайық ағайын